Баршаңызға қайырлы таң достар, қалайсыздар? Ал міне көзді ашып қанша ораза айы да өтті де кетті. Осы айда ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын, дұға ниеттеріңіз қабыл болсын. Ал енді бүгін айт күні. Қазір мешітке баратырмын айт намазға. Құдай қаласа қазір жетті айт намазы оқылып айт тойлаймыз. Баршаңызға айт қабыл болсын. Назарым ертең. Бізде Айнашканың туған күні. Шәлем туған күні. Ертең көреміз. Не алатынын. Бізде бүгін Ұзынағаш па? Ұзынағашта жүрміз. Қазір жұмыс бабымен бір ресторанға келіп қалдық. Сол жерде Аян деген жадым машин күнім жүр. Осы ініме қатты байланысты бір жұмысқа келіп қалдық. Туған күнде жұмыс істеп жүр ғой. Сағат 12-ден асып кетті. Сағат 12-ден асып кетті. Әлі жұмыс істеп жүр, осындай еңбек қой ініме. Осылай тұрып. Бірақ нағыз не жүрген білмеймін мен. Сен үшін? Мен комплектте жүретін адамым. Сондай болып кеткен. Бұл кісі сондай болып кеткен. Жаңызға айт қабыл болсын дегім келеді барлықтарыңызға. Одан кейін менің бір сұрағым пайда болып отыр менің оқырмандарыма. Жалпы мынау Жамбыл ауданы, Ұзынағаш жақтан, Қаскелең, Ұзынағаш, сол жақтардан мені көретін көрермендер деп айтайын ба, қалай оқырмандар бар ма? Осы қазір сұрақ қойып кетем, сол сұраққа жазып кетіңіздер, немесе астына ответ ретінде жазып кетіңіздер. Барсыздар ма, сіздерге бір керемет жаңалығым бар. Керемет сюрприз десем де болады. Соны есту үшін обязательно жазып кетіңіздер, хорошо? Мен сіздерден сообщение күтетін боламын. Баланша. Келеді ерде ошақ. Арма қазақ, барма қазақ дегім келеді. Алдарыңызда келе жатқан жаз, күз, көкте. Наоборот, ауыстырып жүргенше. Ассалаумағалейкум, арма қазақ, барма қазақ. Кештетіп, көптен көріспеген бауырларыммен жолығуға. Кетесіңдер? Жарай. Красавчик. Бақыт. Мына жігіт кім? Бұл ұшық. Мына жігіт Галавай. Салам алейкум. Спортикка абайлашы. Көп камераны жақтырмаймын ше негізі. Сен бекерден бекер қослықтан шығарып жібермеген ғой. Қуып жібермеген ғой бекерден бекер. Осындай көптен көріспеген ағайындармен барлығыңызға қайырлы кеш. Достарымызбен әрине де бүгін Акадзакида жолығып жатырмыз. Бұл жерде отырып, тамақтарынан ауыз тиіп, біраз сырласып, мұңдасып, жиналған әңгімелерді шығаруға кереметтей таптырмас жерлердің бірі. Ағайындар ас болсын барлықтарыңыз. Тамақ қарашы. Бұл турецкий тамақ қой. Завтракты түнде ішеді бұл. Сондай істі бар. Ондай бар енді. Акадзакида мынандай бар екен білмедім. Өте әдемі алғандар. Керемет енді, кухнясы бөлек ерекше. 13 точкасы бар Алматы қаласы бойынша. Нұржан, Акадзаки бір сөзбен айтшы. Ең дәмді стейк Акадзаки. Акадзаки бір сөзбен айтшы. Акадзаки кез келген уақытта тиімді, қолайлы. Доставка істеген. Асыраушы. Азында 5:30-да тұрғам. Мына біздің үйдің екі келіні сағат 8-де тұрды. Ялмайсыңдар ма вообще? Ялмайсыңдар ма вообще? А? Келін деген сағат таңғы 5-те тұрмай ма? Қораздан бұрын. Қораз кәрім бетіп тұр далада. Ойбу деп аталары кетті, айттап шайда берген жоқ. Білсін халық. Әлімботқа жеткізін өзі. Атам әлімботқа жеткізін өзі бар дейді. Атам мен адам беспін бе? Шай шекті. Мен көздеріңе көрінбейді. Ойла, бүгін айт. Бекітесіздер бүгін бір күнге. Іштенге түнетке алашым. Сен де қазір магазинге бардың, ауырып көзің шықпай жасың. Сен ойлап жүрсің, мен жеңгелерім күшті деп болса, бешара отырмын, шай беш. Мен тек қана жақсы жақ көрсетемін. Иә. Сағат 9 жанында бауырсақ пісіріп жатыр екен жик. Ас болсын. Ау. Нормально. Сәл тұзы кем ғой. Енем айтпап еді ғой бұндай әңгіме десе.
негізі ешкім айтпаған тамағың мына жер дұрыс емес деп өмірімде. Ал қызым айтшы. Бірінші комментарий істейді. Шешем. Айтшы қызым. Шешем, я. Үйге кеп ырдиып еркелеп жүр. Баршасы Айттауға кетіп бара жатыр енді. Керемет